Шымкенттің іргесіндегі солтүстік саяжай мөлтек ауданының тұрғындары таза ауыз сусыз, жарықсыз және жолсыз күн кешуде. Естеріңізде болса, осы шаһарға қарасты елді мекеннің жайын біз өткен жаңалықтарымызда да айтқан болатынбыз. Қордаланған бұл мәселе бүгін Абай ауданы әкімінің халық алдындағы есептік жиында да көтерілді. Әкім Бұхарбай Парманов биыл солтүстік саяжайдағы 11 көшеге шағал тас жол салынады. Ауыз су да шешімін табады, электр жарығына да қол жеткізетін күн алыс емес дейді. Әріптесім Нұрбек Байбосын тарқатады. Солтүстік саяжай деп аталатын мына мөлтек ауданының инфрақұрылымдық мәселесі Абай ауданы әкімінің халық алдындағы есеп берген жиынның бас тақырыбы болды. Мөлтек аудандағы ауыз су, жол, жарық мәселесі түбегейлі шешімін таппағанмен әкімдік тарапынан сең қозғалды дейді халық. Ал мұндағы тұрғындар үшін ең басты сұранысы ол әзірге тас жол. Өркениеттен қалыс қалған шағын ауданда әсіресе батпақты көшемен үлкен жолға шығу мектепке баратын оқушыларға қиын. Мұндағы жұрт бас ауырып балтырсыздаса жедел жәрдем үй маңайына жете алмайды. Ауырып жатқан науқасты дертіне қарамастан үлкен көшеге көтеріп алып шығуға тура келеді дейді халық. Бет аулақ мына үй өртенсе автокөлік кіре алмайды, пожарный дейді ғой. Кеше мына көршінің баласы ауырды, соны үйден көтеріп мына трассаға алып келдік. Осы жолды жалғастырып істесе, жолдарды қосып берсе. Балам ауырған кезде мен скорый шақырсам келмейді. Мына жерге шейін тас төселген, сол тас төселген жерге шейін келеді, ары қарай біз бара алмаймыз, скорый батып қалады дейді. Амал жоқ, баламыз көтеріп барамыз жерге. Осында көп жылдардан бері тұратын Майра Ергешева судың да сұрауы бар екенін жақсы түсінеді. Таза ауыз су тұрмақ, ыдыс жуған шайынды суды сыртқа төкпейміз. Онымен көмірді жібітіп аламыз дейді ол. Себебі мұндағылар ауыз суды аптасына бір рет қана ғанып ішеді. Тегін таратылатын су барлығына бірдей жеткілікті емес. Әр үйге 300 литр ғана су беріледі. Сусыз, нансыз на заманда күн көре алмайсың ғой, мысалға су керек, обязательно керек. Сол су мысалға жаңбыр жауған кезде келмей қалады. Сол кезде күтіп отырамыз. Саяқ жуған суымызды көмір шылаймыз. Отжағамыз, кір жоған суымызды төкпейміз, бәрін жинап отырамыз. Солтүстік саяжайдың жағдайын жақсы білемін дейді Абай ауданының әкімі Бұхарбай Парманов. Мұндағы қордаланған мәселелерді шешу үшін бірнеше рет халықпен де жүздесіпті. Көктем шыға мұндағы шағын ауданда әуелі 11 көшеге тас жол салынады, сосын ауыз су тартылады. Барлығы ретімен шешім табады дейді аудан басшысы. Жалпы бүгінгі күнде солтүстік саяжайда 4875 үйге жер учаскелері берілген. Соның ішінде 675 үй бүгінгі күнде тұрғын үйлерін салып, осы жерде қазір тұрып жатыр. 2019 жылы қалалық бюджеттен қаржы бөлініп, 675 үйдің барлық көшесін толығымен қазір 11 көше қалды. 11 көшенің бәріне біз шағал төсейміз. Су магистрал құбырлары ол жерге келген жоқ. Енді ол 2018 жылы басталған, ол бітпеуіне байланысты 2019 жылы өтпелі болып отыр. Су магистрал құбыры келгеннен кейін 675 үйдің су құбырын жүргізді. Жобалық сметалық құжаттары бүгінгінде ЖКХ басқармасында ол жұмыстар жасалынып жатыр. Газ мәселесі сондай жағдайда. Қазіргі өркениет дамыған заманда дәл осылай күн кешіп жатқандығымыз қызық дейді солтүстік саяжайлықтар. Тұрғындарға енді тек әліптің артын бағу ғана қалып тұр. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24 Шымкенттен.